Йоу, барлықтарына сәлем! Сіздермен болған мен, Налзи, және менің қасымда Сәбит және Бека. Амандасып қойыңдар. Ассалаумағалейкум, достар, дейді. Ей, йоу, сәлем, достар, дейді Сәбит Ютуб. Короче, достар, бүгінгі видеода там мен дейтін біз, короче, сервер ойнап жатырмық, сервер, достар. Достар, мен сервер, короче, біз дейтін паркур жасап жатырық. Паркурдан кейін там садақ жасаймыз, садақ атысатын, бірге бір шығатын. Достар, ескерте кетеміз, там бұда дейтін сіздер біреуді, короче, өлтірсеңіздер, бан аласыздар, біреудің үйін бұзсаңыздар, бан аласыздар. В общем, көп нәрсе. Енді серверге кіргенде не алдарыңызда жазу шығады, содан оқисыздар деген ойдамын. IP, IP және IP-ның бәрін описание ға қалдырып кетемін, ссылка сын деп қой. Қалдырып кетемін енді. Сол енді лайктарын смело басыңыздар. Там сіздерге сенемін. Там неге мынандай етіп, прям күшті етіп мынандай паркур жасадық прям. Ё-моё, мына жерде Сәбит бірдеңе істеп отыр. Там мына жерде бүйтіп істеп тастайық. Ойбай, мынаны сындырып тастайық. Там Сәбитке көмектесіп, прям осы жерден енді істейміз. Ал осыны салып болғаннан кейін біз дейтін, короче, сата салатын саламыз. Ал, короче, кеттік. Короче, мына жерден шықтық. Ойбай, не болып кетті? А, там біз дейтін мынандай шықтық. Енді лайктарын басына, қазір ережесін бәрін түсіндіремін, бәрін, в общем, түсіндіретін боламын. Енді лайктарыңды басыңдар, арна жазылыңдар. Осы серверге кірем деушілер, IP-ін бәрін астына қалдырып кетемін. Менің подписчик терім, любой ын кірсеңдер болады, сеншіңдер. Е, короче, мына жерге садақ қазір жазады, Сәбит жазады, бірге бір шығатын не мынау, қызыл, көк, типа сондай. Там мынаның бәрін істеп тастау керек. Иә, біртүрлі да. Там мына жаққа, достар, короче, біртүрлі да. Там жерде Бека тұр. Бәрін, мына Беканың да, Сәбиттің де каналдарын описание қойып кетемін. Шелбидің да, достар. Тап ертең мен Шелбимен видео, мен бүгін видео түсірген болатынмын Шелбимен, бірақ оны ертең саламын. Осы жерге сет слово қою керек дейді. Иә, жалпы не болып тұр, достар? Ар жақтарға там не істеймін енді? Спаун қою керек дейді. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Онысы лайктарын басыңдар, IP, порт, бәрі описание. Давай, пока.